Ақымақ есек ертегісі. Ертеде баяғы заманда түйе боз, ат сұр, сиыр ала, қой қоңыр, ешкі сары, есек қара болыпты. Долы қара есек дөрекі даусымен жануарларға орынсыз ақыра береді екен. Түйенің істеген жұмысын мен істедім деп мақтанатын көрінеді. Өтірік айтып атқа сиырды тептіретін болыпты. Өсек айтып қой мен ешкіні сүзістіріп қойыпты. Ал есерсоқ есектің ерсі мінезін күзетші ит байқап қалады. Көрген білгенін ақыл иесі адамға жеткізеді. Адам жануарларды сынау үшін барлығын алдына шақыртады. Ал адамға жақсы көрінгісі келген есек қара терісін аққа боятады. Ал қалған жануарлар бойларындағы жақсы қасиеттерімен көзге түсуге тырысады. Түйе өзінің төзімділігі мен күштілігімен көзге түседі. Ат өзінің адалдығымен әрі жүйріктігімен еленеді. Сиыр сүттілігімен, құрт майымен қызықтыра бастайды. Ал қой жануары өзінің өсімталдылығымен, семіздігімен сүйсіндіреді. Ал ешкі болса өзінің сары алтындай жібек жүнімен таңырқатады. Есек болса боялған түрімен күлкілі көрініп, ақымақтығын көрсетіп қояды. Жануарлардың қасиеттерін білген адам сол күннен бастап төрт малға қора салып күтім жасайды. Жануарлар тату-тәтті тұрып, оған қызмет етеді. Ал ақымақ есекті көлік ретінде пайдаланып, қара жұмысқа салады. Ақымақ есек әлі күнге дейін ақырғанда өзін мықты сезініп қалады екен. Бірақ оған ешкім мән бермейтін болыпты. Соңы. Ұнаса, каналға тіркеліп, қолдауларыңызды көрсетіп кетіңіздер. Рахмет!